Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Алматы арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Өмір Әнуарбек және әріптесім Бұлбұл Қалнұрғызы. Бүгін көретіндеріңіз. Жамбыл облысының атқамінерлері жаппай демалыс бөлмелерінен бас тартып жатыр. Жұмыс орнындағы жайлы жайды қажетсінбей жатуының себебі неде? Бізге қайықтың демалыс, біз азаннан кешкейін сыртта жүреміз. Ойнаймын деп от басқандар, қыс басталғалы бері сырғанақтан құлап жарақат алып жатқандар көбейіп кетті. Тіпті ажал құшқандар да бар. Кәдімгі төбешік, биік жотадан төмен зырғығандар бір-біріне соқтығысып, тіпті ауруханадан бірақ шығып жатқандар да бар. Елімізде мәдениет саласы бойынша жылдың үздік жастары мен ұстаздары марапатталды. Кімдер төсбелгі тағып жеңімпаз атанды? Сәлден соң білесіздер. Шымкентте 70 жастағы зейнеткерді зорламақ болған күдікті ақыры қолға түсті. Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі осылай деп мәлімдеді. Ол 35 жастағы Шымкент қаласының жергілікті тұрғыны екен. Сондай-ақ, айуандық әрекетінен кейін бірнеше күн қашып жүрген күдікті зардап шеккен әжейдің қалтасынан 8000 теңгені қолды қылып кеткен. Ол өз күнәсін толық мойындап, қазіргі таңда Шымкент қалалық уақытша ұстау абақтысына қамалды. Аталған жайттар бойынша Қылмыстық кодекстің 191-ші бабының 2-ші бөлігінде және 120-ші бабының 1-ші бөлігінде көзделген тонау және зорлауға оқталу негіздер бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Қылмыстық әрекеттері дәлелденсе 8 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Естеріңізге сала кетейік, күдікті 1990-ның 17-сі күні түнгі 11-лер шамасында Шымкенттегі көпқабатты үйлердің кіреберісінде 70 жастағы азаматшаны зорламақ болған екен. Онымен қоса қарсылық танытқан 20 жастағы әйелге бірнеше рет соққы да жасаған. Бірақ біреу үркітсе керек, арам пиғылын іске асырып үлгермей қаша жөнелген. Бұл әрекеттерінің барлығы сол маңдағы бейне бақылау камерасына түсіп қалып, әлеуметтік желіде желдей ескен. Шымкент қалалық полиция департаментіндегілер 1985 жылы дүниеге келген күдіктінің бұған дейін бірнеше баппен, соның ішінде зорлау фактісімен де істі болғанын мәлімдеген болатын. Көкшетауда көп қабатты үйде газ балоны жарылды. Төтенше жағдай салдарынан 8 адам зардап шекті. Олардың 6-ы бала. Жарлыс Васильковский ықшамауданының 1-ші қабатындағы пәтерлердің бірінде болған. Онда 2 отбасы тұрады. Көп қабатты ғимарат орталықтандырылған газ жүйесіне қосылғанына қарамастан, пәтер иесі үйде 4 литрлік газ балонын ұстаған. Нәтижесінде ол осындай оқыс оқиғаның туындауына себеп болған. Произошел хлопок газовоздушной смеси. Газауа қоспасы жарылып, облыстық балалар ауруханасына 6 бала жеткізілді. Сонымен қатар облыстық ауруханаға 2 ересек түсті. Қазіргі уақытта олар тексеруден өтуде. Өрттің нақты неден шыққаны анықталуда. Өрт техникалық сараптама тағайындалды. Коронавирусқа қатысты жаһандағы жағдайға тоқталсақ, Ұлыбританияда коронавирустың жаңа түрі тарап жатыр. Жаңа штамп адамнан адамға тез жұғып, ішкі құрылыстағы органдарды тез зақымдайтын көрінеді. Еуропа елдері Ұлыбританиямен шекараларын жауып жатыр. Алайда коронавирустың бұл түрі Дания, Италия, тіпті Австралияға дейін тарап кеткен. Ал Сауд Арабиясы коронавирустың жаңа штамына байланысты шекарасын бір аптаға жапты. Елдің билігі шұғыл жағдайдан басқа халықаралық әуе рейстерін бір аптаға тоқтатты. Шектеуді тағы бір аптаға ұзарту мүмкін деген шешім шығарды. Дегенмен елге қонып қойған ұшақтар корольдіктен ұшып кете алады. Жалпы әлемде COVID-19 инфекциясын жұқтырғандардың саны 77 миллионнан асты. Алғашқы бестікте АҚШ, Үндістан, Бразилия, Ресей, Франция тұр. 1 миллион 700 мыңға жуық науқас дерттің құрбаны болды. Қадірлі көрермендер, аурудың алдын алып, көпшілік жерде санитарлық талаптарды сақтап жүрейік. Саулықтың сақтықта екенін естен шығармаған абзал. Ал Қазақстанда бір тәулікте 652 адамнан коронавирус анықталды. Жалпы ел аумағында COVID-19 инфекциясын жұқтырғандар саны 150 мыңға жуықтап қалды. Ал кеселдің кесірінен кеше 8 науқас көз жұмған. Еліміздің денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, осы күні ауруға шалдыққандардың 249-ның жағдайы ауыр. 43 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған.
Коронавирусқа қарсы вакцина Қазақстанда өндіріле бастады. Елдің премьер-министрі Асқар Мамин Қарағандыдағы фармацевтикалық кешенің жұмысымен танысып, препаратты өндіруге пәрмен берген. Онда вакцинаның 2 миллион дозасы дайындалмақ. Еске салайын, солтүстікте шығарылатын вакцина мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев пен Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин арасындағы келісім аясында өндіріліп жатыр. Спутник В препараты алдағы жылдың ақпан айында адамдарға салына бастайды. Ең алдымен екпе ерікті түрде медицина қызметкерлеріне, мұғалімдерге, студенттерге, құқық қорғау органдарында қызмет ететіндерге және әлеуметтік осал топқа жататын жандарға егіледі. Мы будем выпускать. Біз Ресейдің спутник без дайын вакцинасын шығарамыз. Фармацевтикалық өндірушілердің арасында біз бұл өндіріске барынша лайықты деп танылдық. Вакцина биотехнологиялық өнім, сондықтан өндіріс процесі, құрал-жабдықтар және мамандарымыз сақадай сай. Қыс басталғалы сырғанақтан жарақат алғандар жиіледі. Қарағанды облысында әйел адам омыртқасын сындырып, қазір ауруханада жатыр. Күні кеше ғана Петропавлда сырғанақ теуіп жүріп, ағашқа соғылған бой жеткен жансақтау бөлімінен бірақ шыққан. Рұқсат етілмеген жерлерге сырғанауға барғандардың саны неліктен көбейіп кетті? Жұртшылықтың қауіпсіздігіне кім жауапты? Тақырыпты тілші тарқатсын. Қыс келіп күн суытқанда бала ермегі сырғанақ тебу. Осындай бір оқиға күні кеше Алматы облысында 10 жасар қыздың өлімімен аяқталды. Бала рұқсат етілмеген орында сырғанаған. Соған қарамастан жарақат алушылардың саны азаяр емес. Алматыдағы осындай орындарға да қала жұртшылығы ағылып келіп жатады. Олар биіктіктен сырғанауға тіпті балаларын да алып барып олардың басын қатерге тігеді. Бұл жер негізі қатты қауіпті емес, өйткені кішкентайларды жаңағыдай бірінің үстіне алып жаңағы үлкендері сөйтіп сырғанап отыр. Қатты биік емес қой. Склон же, смотрите какой. Большой же, дети катаются, че боятся. Ол жер кішкентай, мына жерде адам да көп, балонмен сырғанаған бәрі. Міне, мынау сияқты рұқсат етілмеген сырғанақтарда жарақат алу ықтималдығы жоғары. Кәдімгі төбешік, биік жотадан төмен зырғығандар бір-біріне соқтығысып, тіпті ауруханадан бірақ шығып жатқандар да бар. Мұнда адам өмірінің қауіпсіздігіне ешкім жауап бермейді. Сондықтан ойын сауықты қауіпсіз сырғанақтарда құрған жөн дейді әкімдіктегілер. Өздері барып сырғанайтын жарлар қауіпті, не дегенмен де. Мен өзімде өткен жылдар барған балалармен бір-екі рет жаңағы адамдарды көргенбіз, қолдарын сындырып алып, жаңағы бастарын шақыстырып алып, жаңағы сол. Ол жерде енді ойлы қырлы ғой былай айтқан кезде. Ойлы қырлы күшпен келе жатып, біз өзімізде ұшып алған болғанбыз өткен жылдары. Мына жерге келіп, керісінше ашылғанына қуаныштымыз. Ондай қатты қымбат емес. И бір жағынан қауіпсіздік жағдай қарастырылған. Алатау ауданында қазір заңды жұмыс істеп тұрған бір ғана сырғанақ бар. Жуырда ашылғанына қарамастан мұндағы жергілікті тұрғындар бұл жерге көптеп келетін көрінеді. Халыққа бағасы қол жетімді сырғанақтың ашылғанына аудан тұрғындары риза болып жатыр. Қазір балдарға жақсы болды бұл жерден. Алысқа бармаймыз. Бәрі қауіпсіздік шаралары бәрі сақталған. Очень понравились горки. Намного безопаснее здесь кататься, чем на таких горах на тюбингах. Алматы аренаның жанынан ашылған жаңа сырғанақта барлық техникалық қауіпсіздік сақталған. Сырғанайтын балонды жоғарыға көтеріп тұратын механизм, берік қоршаулар, балалардың қауіпсіздік үшін арнайы тротуар бәрі-бәрі қарастырылған екен. Күнделікті сағат сайын бізде технический перерыв деген бар, соған 10 минут перерывті қарап тұрамыз. Барлық механизм, құрылыс, көтерілетін, тоқ жай, свет жан. Жарақаттың жиілігі мерекемен демалыс күндерінің қатар келуіне де байланысты болады. Өйткені дәл осы уақытта сырғанақтағы адамдар саны еселеп артады. Биік сырғанақта бір-біріне соқтығысқан балаларда сіңірдің созылуы, бас ми жарақаты және сүйектердің сынуы сияқты жағдайлар жиі кездеседі дейді дәрігерлер. Осыған байланысты ақ халаттылар ең алдымен әр адам өз қауіпсіздігіне өзі жауапты екенін ұмытпау керектігін ескертеді. Сая Меңдеке, Ескендір Тоғысбаев, Алматы телеарнасы. Жамбыл облысында мекеме басшылары даңғарадай демалыс бөлмелерінен бас тартып жатыр. Жұмыс орнындағы жайлы жайда жаппай қажетсінбей жатуының себебі неде? Аймақтағы әріптесім Мерей Байет байыппен баяндап берсін. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдерінің нысанына атқамінерлердің даңғарадай демалыс бөлмелері ілінді. Жылырынға жайғасқан жағалардың жұмыс орнына барып, артық алаңдарын қалай пайдаланып жатқанын тексеру жүргізді. Ал мемлекеттік қызметкерлер демалысқа арналған бөлмелерін пайдаланбайтынын айтып ағынан жарылды. Тіпті алдағы уақытта оларды басқа мақсатта қолдануға ниетті екендерін жеткізді. Бізге қайықтың демалыс, біз азаннан кешке дейін сыртта жүреміз көбінесе. Одан кейін көбінесе біз жиналыстарда боламыз. Оны командировкаға шығамыз. Бұл жерде былай жаңағы отырып демалатын.
Дайымыз бас тартуға. Қойма ретінде мұны қағаз жіберген, өзіміз жоғары тұрған комитетімізден, Астанадан қағаз жіберілген, сол себептен қазір бұны қойма ретінде өзіміз пайдаланып отырмыз. Атқамнерлердің мереке қарсаңында да өзге күндерде сыйлық алуына болмайтынын ескерткен антикор өкілдері бармақ басты көз қысты әрекеттерге жол бермеулерін қатаң талап етті. Ал тосыннан келген сыйлықтарды бір апта ішінде арнаулы мемлекеттік қорға өтемақсыз тапсыруға міндетті екендерін жеткізді. Осы ретте облыстық мемлекеттік мүлік және жекешелендіру департаментінің өкілдері облыста бір жылда тек екі мемлекеттік қызметкердің сыйлық алу фактісі тіркелгенін алға тартты. Жамбыл ауданы әкімінің орынбасары Найманова Үміткен Қоспан қызына берілген жаңағы сыйақы Жамбыл мемлекеттік мүлік жекешелендіру департаментінде мынау 11 март күні өткізген болатын. Ол жаңағы біздің заң талабына сай 800 теңге бағаланып, сауда саттыққа қойылған болатын. Олар қазіргі кезде сауда саттыққа шығару үшін жаңағы бағалау жаңағы компаниясына жіберіліп отыр. Қазір бағасы шыққаннан кейін сауда саттыққа қойылатын болады. Айта кетейік, тексеріс жұмыстары барысында агенттік өкілдері тарапынан 10-ға жуық басқарма зерделенді. Ең қызығы, біз барған барлық басқарма басшыларының ешқайсысына демалыс бөлмелерінің қажеті жоқ болып шықты. Бұл өз пікіріме, әлде өзгенің пікіріме, әйтеуір олар тынығу орындарын алдағы уақытта мұрағат бөлмесіне айналдырмақ. Кейбірі тіпті мұндай бөлмелерді қол астындағы қызметкерлерге беруге дайын. Тек демалыс бөлмесін жұмыс бөлмесіне қайта жабдықтау үшін қаражат керек. Ал қазынадан қаражаттың қашан бөлінетіні белгісіз. Сондықтан әзірге ол бөлмелер атқамінерлердің өздерінде қала бермек. Мерей Байер, Шыңғысхан Кеңесхан, Алматы телеарнасы, Тараз. Қазақстанда ағаштарды кескен үшін айыппұл көлемі 5 есеге көбейтіледі. Бүгін парламент сенатының депутаттары жаңа экологиялық кодексті екі оқылымда қарап қабылдады. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаевтың сөзінше, құжатта ең алдымен озық халықаралық тәжірибелер ескеріліп, ластаушы төлейді және түзейді деген қағида енгізілді. Бұл қадамдар қандай оң өзгерістер әкелмек? Толығырақ Асылбек Тойбектің бейне материалында. Бұдан былай қоршаған ортаны қорғау шараларына бюджет қаражатының кепілдендірілген көлемі белгіленеді. Ол бюджетке түсетін эмиссия үшін төленетін төлемнің 100%-нан кем болмауы тиіс. Мұнымен қоса экологиялық заңнаманы бұзған үшін жауапкершілік күшейтіледі. Мәселен, ағаштарды кескен үшін салынатын әкімшілік айыппұл көлемі 5 есеге көбейтілді. Мұндай құқық бұзушылық қайталанған жағдайда немесе ерекше қорғалатын табиғи аумақтардағы ағаштарды кескені үшін жеке тұлғаларға 150, шағын кәсіпкерлік субъектілеріне 450, ірі кәсіпорындарға 1500 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Егер келтірілген шығын 100 айлық есептік көрсеткіштен асып кетсе, онда заң бұзушылар қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Бұдан басқа экологиялық залал орын алған жағдайда табиғат пайдаланушы қоршаған ортаны бастапқыда болған қалпына келтіруге міндетті. Ең озық қолжетімді технологияларды енгізудің арқасында еліміздегі экологиялық ахуал жақсарады. Бірінші кезеңде мұнай, газ, тау-кен металлургиясы, химия және электроэнергетика салаларына қатысты 50 ірі кәсіпорынды ең озық қолжетімді технологияларға ауыстыру жоспарланған. Айта кетерлік, осы 50 кәсіпорынға жалпы ластаудың 80% тиесілі. Депутаттар тарапынан тұрмыстық және медициналық қалдықтарды өңдеу, қайта кәдеге жарату мәселелері де көтерілді. Мұндай зауыттардың жоқтығы көрінген жерде күл қоқыстың қордалануына әкеп соқтыратын айтылды. Әлемнің барлық елдерінде қоқыстан екінші өнім шығарады, пайдаға асырады, одан жылу алады, жаңа өнім алады. Біздің Қазақстанда жалғыз қоқыс зауыты салынып еді бір кездері. Енді осы қоқыс зауыттарын бір типтік жобамен, белгілі бір құны бар, мөлшері бар, әрбір қалаға, қаланың тұрғындарына оның санына ыңғайлап, салып соны бір орталықтан басқаруға болмай ма? Бұл ретте проблеманың бар екенін жауапты министр де жасырмады. Бізде 15% ғана қайта өндіріледі, 85%, яғни
полигонға апарып көмілет. Бұл әрине өте төмен деңгей. Енді біздің басты мақсатымыз осы жекеменшік инвесторларды тартып, сіз айтқаныңыздай, бір заманауи және типтік зауыттарды салу. Біздің елімізге осы неге инвесторлар келмейді? Себебі қазіргі таңдағы қалыптасқан тарифтердің көлемі өте төмен. Сонымен қатар, бүгін Сенат экономикалық өсуді қалпына келтіруге қатысты құжатты мәжіліске қайтарды. Аталған заң жобасымен Қазақстан Республикасының 85 заңнамалық актісіне өзгертулер мен толықтырулар енгізу көзделген. Оның ішінде құжатта салымшылардың тұрғын үй жағдайларын жақсарту және емделуге ақы төлеу үшін бірыңғай зейнетақы жинақтау қорындағы міндетті зейнетақы жарналары және міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары есебінен бір жолғы зейнетақы төлемдеріне құқығы туралы заң жобасы да бар. Асылбек Тойбек, Данияр Омар, Альтер Хамиев, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан. ТМД байқаушылар миссиясының штабы Қазақстанда жұмысын бастады. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Берік Имашев, ТМД атқарушы комитеті төрағасының бірінші орынбасары атқарушы хатшысы Виктор Гуминскиймен кездесті. ТМД миссиясының байқаушылары Қазақстандағы сайлауды, оның ішінде Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттарын сайлаудың барысын байқауда үлкен тәжірибеге ие. Осымен олар Қазақстанда 14-ші рет бақылау жұмыстарына қатысуда. Сегодняшнего дня. Біздің кездесуімізден кейін осы күннен бастап ТМД байқаушылар миссиясының штабы Қазақстан Республикасындағы кезекті парламенттік сайлауды бақылау бойынша жұмысын бастайды. Миссия ұзақ мерзімді бақылаушылардан және қысқа мерзімді бақылаушылардан тұратын болады. Ұзақ мерзімді бақылаушылар саны 20-ға жуық. 10 қаңтарда болатын саяси доданың барлық заңдылық нормаларына сәйкес өтуі мақсатында Алматыда арнайы бақылаушылар институттары жұмыс істеп жатыр. Олардың міндеті дауыс беру күні бақылау жұмысын ұйымдастырып, сайлаудың мейлінше ашық әрі мөлдір өтуін қамтамасыз ету. Шахарда 10 қаңтар күні өтетін сайлаудың заңға сай өтуін қадағалау мақсатында қалалық азаматтық альянсының сайлауды бақылау жөніндегі қоғамдық орталығы арнайы кеңесшілер дайындауда. Ол үшін орталық базасында аудандық үйлестірушілермен кездесулер ұйымдастырылды. Сондай жиынның бірі бүгін Әуезов ауданында болып, жұмыс тәртібі толық түсіндірілді. Әуезов ауданында 100 сайлау учаскесі бар. Олардың жұмысын реттеу үшін 15 үйлестіруші бригада анықталды. Олар өз кезегінде консультанттардың жұмысын үйлестіреді. Бүгін ұйымдастыруға қатысты бақылаушылармен жұмыс бойынша арнай кеңес өтті. Сайлау құқығы ерекше жағдайға байланысты 2 сағаттық семинарлар өтетін бақылаушылар мектебінде оқыту сияқты мәселелер көтерілді. Консультанттарға қосылатын міндетті шарт осы курстардан өту. Қазақстан Республикасының азаматтық альянсы жанынан құрылған бақылаушылар мектебі тек процестің құқықтық негіздері туралы түсінік беріп қана қоймай, сайлау кезінде түрлі жағдайларды қарастыратын, істер деп аталатын құжаттарды да әзірлеуде. Мысалы, сайлау учаскесінде арандатушылық болған жағдайда өзін қалай ұстау керектігі түсіндіріледі, дейді мамандар. Біздің мектептің негізгі міндеті дауыс беру процедураларын қадағалаушылар институтын құру, дауыс беру нәтижелерін қорытындылау. Сондай-ақ дәл осы дауыс беру рәсімінде азаматтық қоғамдық бақылауды қамтамасыз ету болып табылады. Ал үйлестірушілердің міндеттеріне консультанттардың дайындығы мен оқу қорытындылары бойынша олардың біліктілік даярлығының нәтижесін тексеру керек. Сондай-ақ олар дауыс беру күні ерекше жағдайлар туындаған кезде тартылатын болады. Бақылаушыларды даярлау барысында қаланың үкіметтік емес ұйымдарынан тілек білдірушілер мен партиялардың өкілдері және кәсіподақ бірлестіктерінің мүшелері де назардан тыс қалмады. Сайлау кезінде біздің байқаушыларымыз заңнама аясында қатаң әрекет ететін болады. Олар атап айтқанда сайлау комиссиясының отырысына қатыса алады. Сайлаушылардың саны туралы ақпарат ала алады. Тасымалданатын сайлау жәшіктерін алып жүре алады. Дауыс беру барысын, дауыстарды санауды және нәтижелерді рәсімдеуді бақылай отырып, аталған барлық рәсімдерді анық көре алады. Жалпы Қазақстанның азаматтық альянсына үкіметтік емес секторды дамыту ісіне жәрдемдесуге міндетті 500 коммерциялық емес ұйым кіреді. Ал бақылаушылар, сайлаушылар учаскеге келуі мүмкін болмаған жағдайда оларға тыс жерде дауыс беруіне қатысуға жәрдемдеседі. Айта кету керек, 2021 жылғы сайлау жаңа жағдайда коронавирустық пандемия кезінде өтеді. Сонымен қатар сайлау заңнамасына енгізілген жаңа түзетулерге сәйкес 16 жыл ішінде алғаш рет парламенттік сайлау мерзімінен бұрын өткізілмейді. Аяулым Көлжігіт, Алматы телеарнасы.
Елімізде мәдениет саласы бойынша жылдың үздік жастары мен ұстаздары марапатталды. Сонымен қатар, талай жыл елге еңбегі сіңген мамандарға Қазақстанның құрметті педагогы төсбелгісі табысталды. Шара болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасының аясында білім өркениеті ұлттық ғылыми зерттеу орталығының ұйымдастыруымен өтті. Тәуелсіздік күніне орай мәдениет саласына жаңа леп әкелген жастар мен елеулі еңбек еткен ұстаздар марапатталды. Білім және ғылым министрлігінің ұйымдастыруымен өткізілген байқауларда жылдың үздік ұстазы, үздік жас маман, жылдың үздік студенті анықталған. Сондай-ақ Қазақстанның құрметті педагогтары іріктеліп, еліміз бойынша бұл төсбелгіге 13 адам лайық деп танылған. Жалпы бұл марапатқа 80-ге жуық ұстаз ұсынылған. Көп жылдардан бері еңбек етіп жүрміз. Соны елеп, осы бізге жаңа осымына марапаттарыңызды бүгін ұсынып, марапаттап жатқандарыңызға мыңда бір алғысымызды білдіреміз. Көп рахмет. Мұндай шаралар ұстаздар арасына тығыз байланыс орнатып, педагогтардың инновациялық идеяларын кеңейтуге арналған. Ал үздік жас маман байқауына 200-ге жуық адам қатысуға ниет білдірген. Оның ішінен тек 100-ден жүйрік 20 шақты маман іріктеліпті. Бұл марапат мен үшін үлкен сый болды. Жаның шынында айтайын күткен жоқпын. Бұл марапат сіз бірінші орынға ие болдыңыз деген кезде үлкен жаңаға қуаныш болды. Өзімнің жаңаға концерттік шараларға қатысып, осында еңбек еткенімізді көрсетіп, соның арқасында осындай марапатқа ие болып отырмыз. Жылдың үздік студенті сайысына 500-ге жуық студент қатысып, бұл аталымға 20 азамат лайық деп танылған. Шынында айтатын болсам, күтпедім. Қуаныштымын. Барлық ұстаздарыма рахмет, білім берген. Ей, мен бұнымен тоқтамаймын. Жеңімпаздарға арнайы төсбелгілер, педагогтардың өмірбаяны енгізілген кітап жинағы, куәлік пен дипломдар тапсырылды. Сондай-ақ шара барысында білім өркениеті ұлттық ғылыми зерттеу орталығының үздік студенттер академиясы қатарына студенттер қабылданды. Назкен Еркін, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы. Жаңалықтардың қазақ тіліндегі шығарылымы осымен тәмәм. Ақпараттық сағат әрмен қарай орыс тілінде жалғасады. Онымен таныстыратын әріптесім Диас Махамбетов. Диас, тізгін өзіңде.